Биыл ғана 800 миллион теңгеге жуық қаржыға жөндеуден өтіп, жуырда өртеніп кеткен Атыраудағы Махамбет атындағы академиялық театр қайта қалпына келтіріледі. Бүгінде өнер ордасына 20-дан астам мекеме демеушілік көрсетіп жатыр. 200-ден астам адам құрылыс жұмысына тартылған. Өткен бейсенбіде театр қызыл жалынға оранып, нысанның 1500 шаршы метрден астам аумағы жанып кеткен еді. Бір анығы тілсіз жау электр қора Кшалған. Келген шығын әзірге белгісіз. Театр басшылығы 200-ге жуық қызметкердің өз жұмысында қалатынын және қойылымдардың уақытша өзге мәдениет үйінде сахналанатынын мәлімдеді. Жұмыс бұрынғы қалпында жүреді. Құрманғазым атындағы мәдениет сарайменен келісіміз бар. Шараларымыздың барлығын соған уже жоспар түрде енгіздік. Балықшыдағы жастар мәдениет сарайы бар. Олармен де келісіп, болашақтағы айлардағы шараларымыз спектакльдің қойылдырып, сүгілді өтіп жатады.